оқырман, дәл осы күннен 106 жыл 101 күн бұрын қазіргі Абай өлкесі Семей жерінде Алаш ұранды басылым Абай журналы жарық көрді. Менің қолымда Абай журналының түп нұсқасы. Парақтай майдарында Абай журналын парақтайтын боламыз. Абай журналы 1918 жылдың 4 ақпанында Алаш меценаты, ет және тері өнеркәсібінің негізін қалаушы Қаражан Үкібайдың демеушілігімен 21 жастағы Мұхтар Әуез бен 29 жастағы Жүсіпбек Аймауытұлының редакторлығымен Семей қаласында жарық көреді. Алғашқы саны 9 данамен басылған, 16-21 беттен тұрады. Қазіргі уақытқа дейін Абай журналының 12 саны белгілі. Шынымен де Абай журналы тек Абай өмірі мен шығармашылығына арналған жоқ. Абай журналында ғылым, шаруашылық, білім, мәдениет мәселелері кеңінен қозғалды. Абай журналында Сәбит Дөнентай, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Ғұмар Қараш, Халел Досмұхамедұлы, Мұхтар Әуез, Жүсіпбек Аймауытұлы сынды алаш қайраткерлерінің мақалалары басылды. Тіпті журналда көп қайраткерлердің мақалалары бүркеншік есіммен басылған. Мәселен, Екеу, Сарыарқа, Мыты, Абы және тағы да басқа бүркеншік есімдерін атауымызға болады. Алаш қайраткерлері Абай Құнанбайұлының өмірі мен шығармашылығына арнап алғаш рет мақала жазды. Абайдың өлеңдер жинағын шығарды. Абайды насихаттады. Абайдың идеясын Алаш идеясына жалғастырды. Міне, Абай атын иемденген қазақ баспасөзін жарыққа шығарды. Абай журналы қазақ руханияты мен мәдениетінің алтын ғасыры. Небәрі 12 саны жарық көрсе де, Абай журналының жалғасы тәуелсіздік алған жылдары қайта жаңғырды. Абай журналын сирек кітаптар мен қолжазбалар қорынан түпнұсқада оқи аласыздар. Сондықтан да Абай журналын білейік, танıyық, тарихымызды бірге парақтайық.